Облыстық отбасы үлгісіндегі балалар ауылының құрылғанына 15 жыл. Осы уақыт аралығында әлеуметтік орталықтан 193 жас үлкен өмірге қанат қақты. Қазір мұнда атана мейіріміне мұқтаж 73 балғын тәрбиеленуде. Жәудір көздерге жергілікті Атымтай Жомарттар үнемі қолдау көрсетіп келеді. Бүгін мерейлі датаға орай балалар ауылында мерекелік концерт ұйымдастырылды. Ағайынды Валерий мен Дмитрий отбасы үлгісіндегі балалар ауылына 6 ай бұрын келген. Екеуі де талантты, әрі тестілі тапсқыш. Білім алуға деген анталары көңіл қуантады. Қазір шаңырақтағы өзге балғындармен тату-тәтті өмір сүріп жатыр. Үлкені Валерий бос уақытында сурет салғанды жаны сүйеді. Әсіресе, кескіндеме жанрындағы туындылары еріксіз таңдай қақтырады. Мне 14 лет. Менің жасым 14-те. Бауырыммен бірге осы жерде 6 айдан бері тұрып келеміз. Мұнда бізге қолайлы. Бос уақытымызда сурет саламыз. Графика жанры қатты ұнайды. Бұл суретті мен жақында ғана салдым. Ал балалар ауылына 2-ші сыныпта қабылданған Гүлжанел биыл орта мектепті тәмамдайды. Ол қылықты әрі бауырмал, сабақ үлгерімі де жақсы. Білімпаз бойжеткен Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетіне оқуға түсуді армандайды. Отбасымыз өте тату, бір-бірімізді сыйлаймыз, тыңдаймыз. Ең кіші балаға келетін болсақ, 2-ші сыныпта, ал ең үлкені 17 жаста тәрбиеленуші. Болашақта Қазақстанды көркейтуге өзімнің бір үлесімді қосқым келеді. Облыстық отбасы үлгісіндегі балалар ауылының құрылысы 2003 жылы Құпы Биви компаниясының қаржысы есебінен жүзеге асырылды. Қазір мұнда атана мейіріміне мұқтаж 73 көгерім тәрбиеленуде. Әрбір шаңырақта 8-9 балғын тұрады. Бір құрсақтан шықпаса да олар бір-біріне бауырмал, үлкені кішісін қорғаштайды. Әлеуметтік орталықта мәдени үйірмелер мен спорттық секциялар, кітапхана, дәрігерлік пункт және ойын алаңқайлары бар. Бүгін таңда балалар ауылында 70 тәрбиеленуші тәрбиеленуде. Біздің балалар республикалық, облыстық, қалалық конкурс байқауларда, сайыстарда жүлделі орын иеленіп жүр. Мысалға 2017 биылғы жылы экологиялық департаментінің ұйымдастыруымен өткен суреттер байқауында біздің балалар ауылының түлегі тәрбиеленуші Төремұратова Фариза Астана қаласында өткен республикалық сайыста жүлделі орын иеленді. 15 жыл ішінде балалар ауылынан 193 жас үлкен өмірге қанат қақса 72 балғын қамқоршылыққа берілген. Мұндағы тәрбиеленушілерге жергілікті Атымтай Жомарттар үнемі қолдау көрсетіп келеді. Мерейлі мерекеге арналған кеште қайырымды жандарға облыс әкімі атынан алғыс хаттар табысталды. Еркебас Мадияров, Айбек Сағынғалиев, Алтынбек Қабделов, Ажай Телеарнасы.